Сәлеметсіздер ме? Мен Жамбыл облысы Қордай ауданы Қарасай Батыр ауылындағы балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығындағы робототехника үйірмесінің оқушысы Бақытбек Гүлназ. Менің жұмысымның тақырыбы мини-бұрғы. Жұмысымның мақсаты 3D принтер арқылы тұрмыс тіршілікте қажет болатын пайдалы зат жасап шығару. Үлкен бұрғы кішкентай кескіштерді қыса алмайды. Ол үшін арнайы кішігірім бұрғы керек. Мынау құм қағазбен дайын заттардың қырларын қашап көрсетеміз. Принтерден осы 4 бөлікті шығарып алдық. Енді құрастырып көрсетейін. Енді бұрғымызды жұмыс барысында көрейік. Ең алдымен пластик тесіп көрейік. Пластигіміз осылай тесілді. Енді ағашпен істейік. Ағашымыз да тесілді. Сіздерге бұрғының жұмыс барысын көрсеттік. Енді жалпы кеткен шығыны мен уақытын айтып өтейін. Жалпы бұл бұрғыға 2 сағаттай уақыт кетті. Қабықшасына 8-10 минут, Архимед винтіне 55-1 сағаттай уақыт кетті.
бұрғышына 10 минуттай уақыт кетті. Бұл жерге 6 метрдей пластик кетті. Жалпы бұрғының пайдасы өте көп. Ол үлкен бұрғы тесе алмайтын кішкентай заттарды оңай тесе алады. Тұрмыс тіршілікте жалпы қолдануға өте қолайлы. Және бұл электр тоғынсыз жұмыс жасайды. Кішкентай балаларға да, оқушыларға да қолдануға қауіпсіз. Қолөнерде кез келген салада қолдана беруге болады.